Достар, Достар. Сәлем! Біз сіздерге бүгін күшті видео дайындаймыз. Видеомызды міндетті түрде көріп, бізге тіркелуді ұмытпаңыздар. Біз бүгін сізбен 24 сағат, мәссаған. Сәлем, Айым! Сәлем, мама. Так, достар, біз бүгін 24 сағат далада қонамыз. Міне, осындай жерде. Кәні, ана Айкош тұр, Айкош. Біз Таразда нағашылардың үйінде, бұлар 24 сағат далада қонамыз. Біз енді бүгін немен айналысамыз? Иә, біз мында осындай арнайы раскраска алдық. Осыны енді бояймыз, иә. А не, мынау принцесса ма? Айдай, қойсайшы. Даже қоямын да. Аха. Я хочу своего прекрасного папия. Той, күшті котика. Біз нағашылардың үйіндеміз, иә, Айым? Нағашылардың үйінде, осылай нағашылардың үйінде далада 24 сағат боламыз. Мына жақтан 24 сағат шықпаймыз, біз далада ұйықтаймыз. Қорқасың ба, не? Қорықпасай, мама бар ғой. Жоқ. Мен Барби боятырмын ғой. А, сен Барби бояп жатырсың ба? Жарайды. Санды. Аха. Давай. Ла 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 ла. Мен Это юбкасын бояймын, иә? Да. Сен болсаң, этот несін боян. Әдемілеп бояп, сосын көрсетейік, иә? Ютубтағы қыздарға, иә? Ал бүлдіршіндеріңіз болса, сіздер де осылай бірге бояңыздар. Иә? Да. Я хочу. Мындай хочу. Мхм. Бояй ғой. Я еще бояшаш. Бояймын ғой. Ал, давай. Вау. Шашы күшті, әдемі екен, иә? Прям красный. Да. Прям жоқ ой. Мам, pink. А, pink па? Да. А, білмей қапты ғой мамасы. No. Мама, ой. А, жарайды. Давай, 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 давай. Давай. О, Айдай, сен қаға кетіп баратсың? Айдай. Айдай, жақтан шығуға болмайды. Тыңдамай жатыр бұзық. Ойбай, уақыт жоқ. Давайте, давайте, давайте. Давай. Айдашка кетті. Ал, 24 сағат далада біз қалай өткіздіреміз уақытты? Ай. Вау, қараңдар. Қандай күшті қылып бояды, иә? Бояймыз. Аха, оны қазір бояймыз, иә? Да. Миссион. Ал, Миссион, сен қарның ашты ма? Да. Күшті тәттілер жейміз ба? Вкусняшки! Қазір бір пакет вкусняшкиді. У, давай, уа! Вау, мында чупа-чупс бар екен. Вау, пакет жейміз. Елки. Қара, Скитлс, Скитлс, Скитлс. Киндер сюрприз. Е, маған берші киндер сюрприз. Берші. Айдай, оны салмайды ауызға. Мен соның киндер сюрпризін алып алайын ба? Абайла. Так, вау, мына күшті жақсы көреді мына менің қыздарым. Ал, қазір жей ғой, ашып жеші, ал. Ішінде не бар екен, қарашы. Ішіне ойыншық шығады ғой. Да? Вау, күшті. А, давай, кан, кан. Ішінде қандай ойыншық бар? Көрейік, иә, ішін. А, мынаның ішіне қойып қой. Ашсай мынаны, киндер сюрприз. Давай, же. Кана. Қалай тістейсің сен? Көрсетші. Мә. Берші, мен тістейін. Ой, рахмет, рахмет, өзің жей ғой. Айдай, сен не істеп жатырсың? Ал. Мында Данон йогурт бар екен. Айдайдың да тамағы бар екен ғой мұнда. Растишка бар екен, Айдайдың да тамағы бар. Мынандай сок алыппыз, иә? Менде бар. Аха. Анда Альбени шоколад алыппыз. Иә. Андай сок аламыз, алыппыз, иә, қазір сок ішеміз. Сенікі, Айдайканікі. Мына Айдайдың да тамағы бар екен. Айдай мәз сыртынан жеп жатыр ғой. Айдай. Ой, мяу. Айдай бізде осындай багет жақсы көреді сосын. А, Мисондікі мынандай чипсы, иә? Мә, мынау күшті екен. Да, ол менікі. Берші. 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 Жарайды, жарайды. Әкел, алып алайын ба? Ана қара, ана қара, Мисо лақтырып жібердім. Хоп! Жоқ! Жарайды, жарайды, жарайды. Ойнап жатырмын ғой. Мына қара, Мисо. Мына қара, Skittles бар екен. Мына қара, Мисо, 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 фокус көрсетейін ба, қара. Фокус, фокус, қара. Абракадабрака. Хоп! Жоқ! Қаяқта? Көріп қойдың ба? Балаларды алдай алмайды екенсің уже. Айдайды алдай алатын шығармыз. Айдай, мынаны қара, Айдай. Айдай, мынаны қара. Абракадабрака. Хоп! Жоқ! Жоқ қой, қайда Айдай? Оларды алдай алмайсың. Давай, сен неңді, киндер сюрприздің ішін же, сосын мына жаққа қой. Ішінде қандай ойыншық шыққанын көрейік, иә? Бәріне қызық болып жатыр ғой. Қандай ойыншығы бар екен дейді ғой. Айдай бұны салмайды ауызға, Айдош. Біздің Айдайдың тісі шығып жатыр, тісі қышып жатыр. Сосын аузына сала береді. Менде тісім әдемі. Иә, сен тісің әдемі. Бірақ шоколад көп жей берсең, тісің құрттайды. Сол үшін көп жемейміз, иә? Конфетка это полезно. Иә, конфетка это полезно. Конфетка это не полезно. Мені алдап қояды ғой, конфетка это полезно деп. Папа, полезно мне твой. Иә, не полезно. Ана Айдайды шоколад жеймін. Айдай оны ал, сыртына ал, жеуге болмайды. Ма, Айдай саған аны багетті ашып беремін, иә? Так, біз мынаны ашып жейміз. Сен, Мисон, сен киндеріңді жей бер, иә? Мынандай ашып беремін. Киндеріңді жесей? Жоқ. Жарайды. Аха. Аха. Ал, ой, талас басталды енді. Айдай, міне саған нан ашып беремін. Сен қайда нан ашып берейін? Растишканы жейміз, иә, Айдашка, иә? Иә, он, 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 он дейсің ба, Айдой? Нон, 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 нон дейді. Қазір растишканы ашып беремін. Айдай да растишкасын жеп жатыр. Мама, нан ашып берші. Чупа-чупсты ма? Қазір ашып беремін. Ха, қазір Айдайға тамағын беріп алайын. Айдай растишка жеймін деп жатыр ғой, ана қара. Мә, Айдай, күштісің ғой сен. Так, вау. Қазір мен сіздерге құрт, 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 құрт деймін, тыңдаңдар. Ха. Вау, дәмі күшті. Беру берші. Жарайды. Қараңдар. Күшті. Рахмет. Мында айтпақшы, кстати. Мен кофем бар еді. Мен кофем қайда? А, мында. Мамасының кофесі бар. Мен кофе алып алдым әдейі. Мыналармен шаршап ұйықтап қалмайын деп. Ана, мынаны аштық. Мынаның ішіне қойшы кән. Мынаның ішіне шаш. Вау. Так, мынау былай құрастырылатын ойыншық екен. Ал енді құрастырып көрейік. Айдай, қазір тағы қайда мынандай да? А, міне, мынандай бар. Қазір құрастырамыз. Мам, мынандай. Міне, қараңдар, құрастырдық. Мынандай ракета шығады екен. Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар, сахнада Манатова Айым өнер көрсетеді. Қабыл алыңыздар! Вау! Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар, сахнада Манатова Айым өлең айтады. Ай көйлек әнін қабыл алыңыздар! Сәлеметсіз бе? Айтыңыз өлеңіңізді. Ай көйлек ау, ай көйлек, айдың жүзі дөңгелек. Адам ой. Айда ой, ал. Ай көйлек, ай көйлек, айдың жүзі дөңгелек. Ай көйлек, жүзінде Ай көйлек, ай көйлек, ай күндізін дөңгелек. Ай күн доңған жүзінде. Жоқ, мына жерде билет ой, мына жерде билет. О, істесе енді. Ай көйлек, ай көйлек, айдың жүзі дөңгелек. Мам, бүйтесің. Ай көйлек, ай көйлек, бүйтесің. Ай көйлек, ай бүйтіп басыңды өтті. А, жарайды. Ай көйлек, ай көйлек, ай көйлек. Бұлар маған үйретеді ғой. Ой. Папам, папара, папарам, парам. Папа. Айтам. Айтшы. Папалям, папалям, папа. Сонда айт екен, қызынан да қайт екен. Анда билет, ай көйлек, бескелек. Ей! Жарайды, жарайды. Прости, сен Мисен күшті айтады екенсің ғой, Мисен. Простите. Маманы жақсы көресің ба? Е, жаным, сен маған Алланың берген гүлісің, иә? Мам, сен төсек алып тасташы. А, иә. Мен Достар, қараңдаршы, дала деген қараңғы болып кетті. Міне, мен тезірек қазір Айымның пижамасын алып келемін, иә? Мында төсек саламыз, сонымен ұйықтаймыз далада, иә? Ал сен, Айым, оған дейін бояй бер, иә? Мама деген мына жаққа. Күн, айкөз. Ай, міне, анау Айкош, иә? Айкош, бұл ай. Қойш. Иә, бұл ай, иә? Ай біздің Айым, иә? Осындай айдай сұлу болсын деп қойды, иә? Папа кән, папа қалай айтады? Папа не дейді? Қа. Менің қуыршағы да. Жоқ, папа сені қалай айтады? Ана, Айкош дей ма? Да. Ал достар, дала қараңғы. Біздің Айым өзінің пижамасын киіп алды, Микки Маус, иә? Енді төсекке Микки жатамыз. Маус. Иә, бұл Микки Маус. Ал төсекке жатамыз. Ал достар, біз жатырмыз, ұйықтаймыз. Миссион, спокойной ночи. Спокойной ночи. Көрпемізді жамыламыз. Всем пока. Всем пока.